14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Сіздерме қадірлі телекөрермендер, Асыл арна эфирінде ең дәмді тәтті тайм бағдарламасы. Қазір сағат 3 болып қалды, енді аздаған уақыттан соң біз кешкі ауыз ашарға не дайындаймыз деп, осы сұрақтың төңірегінде қамдана бастаймыз. Өйткені аздаған уақытта үйімізге қонақтарымыз келе бастайды, күні бойы кешкілік балабақшадан балаларымызды ала бастаймыз. Осы уақытта тез әрі жылдам дайындалатын, бірақ қонақтардың бәрін таң қалдыратын қандай тамақ әзірлесем екен деп ойлаймыз ғой, иә? Ендеше бүгінгі біздің дайындайтын мәзіріміз тап сіздің көңіліңізден шығады деп ойлаймыз. Алдымен біз бүгінгі қонақжай шаңырағына келіп отырған, қуанып жеткен, асығып жеткен, тағы да бір өнердің өз өкілін ортамызға шақырайық. Халық өнерінің сүбелі бір бөлігі халық әндері екені даусыз. Ендеше өзінің бабамыздан қалған көптеген қанатты сөздерін жырға, термеге сыйдырып, осыңғы балаларымызға жүректеріне, ақылдарына терең сіңіру жолында үлкен еңбек етіп келе жатқан өздеріңіздің сүйікті әнші қыздарыңыз Алма Аманжолова бізде бүгін қонақта. Сәлеметсіздер. Қош келдің алтыным. Ниет қабыл болсын, құрметті мұсылмандар. Рамазан мүбәрәк болсын жаным. Амин, айтқандарыңыз келсін. Жалпы біздің арнамыз өзіміз сияқты қыз келіншектерге жұмысты да қоса атқарып, ас үйге де үлгеріп, ерінің көңілін бабын тауып үлгеруге тырысып жүрген қыз келіншектерге арнап, арнайы жоба тәтті тайм бағдарламасы мінекі эфирге жол тартып жатыр. Соның бүгін құрметті қонағысыз. Қалай енді сізге биылғы Рамазан айында әсеріңіз қандай? Өзіңіз аузыңыз берік, оны білеміз. Үлгеріп жатсыз ба? Біріншіден Асыл арнаны осындай керемет қыз келіншектерге өте қажет бағдарламамен құттықтаймын. Алла разы болсын сіздерге, ораза қабыл болсын бәрімізге. Әр оразаның алдында келмес бұрын адам ішкі өзі дүниесінің сезімдерін жалпы өзі тазарады, дайындалады. Соған енді келудің өзі бір жолы бар. Соны енді дайындықпен келдік деп ойлаймын. Өзіміз биыл біз рухани жаңғыру жылы. Иә, ораза нағыз енді рухани жаңғыратын осындай бір керемет бір қасиетті ай. Құтты болсын. Бүгінгі енді мынау дайындайтын тағамымызда ерекше шығар. Тез пісетін деп жаңа күнсулай айтып кеттіңіз. Әрине енді әйел адам болғаннан кейін ерінің, бала шағаның көңілінен шыққын келеді. Қонақ келсе тіпті бір ерекше ас дайындағын келеді. Енді құс етінің төс еті және балық осындай тағамдар олар тез піседі. Тез піседі. Әрі пайдалы, жеңіл қорытылады. Я сол сіздің осы тауық етін дайындаса қалай болады деген өтінішіңізге орай, біз осы Әл-Хайр мейрамханасында жұмыс істеп жатқан бас аспазымыздан бір кішкентай ғана құпиясын бөлісуді өтінген едік. Олар аспаз ғой. Иә, аспаз. Соны онда біз уақытымыз аз ғой. Иә, біз тамақтан да басқа кірсе берейік. Ол үшін бізге мінекі бүгін керегі тауықтың төс еті. Бұны кәдімгі біз балықты жаңағы кляр деп айтып жатамыз, ұнға жаңағы аунатып аламыз. Кляр қазақшасын білмейді ме екенсіз? Кәдімгі ұнға доғалаған сияқты ғой енді, бірақ бұл жерде жұмыртқаға доғалап аламыз. Әйтеуір дәмі қышқыл әрі тәтті. Иә, қышқыл әрі тәтті. Иә, жаңағы ащы шындықты жеткізу үшін кейде мақтамен бауыздап тұрып, өзі батырып тұрып, бірақ майдалап жеткізетін кездер болады ғой. Сол сияқты. Біздің тағамыз сондай бүгін. Міне тауықтың төс еті. Оған қажетті заттар қант, ол шекер деп жатамыз. Мынау суға шыланған жаңағы чеснок дейміз, сарымсақ қой кәдімгі. Мынау томат, одан кейін мына күнжут, одан кейін ачин, дичин, бучин дейді ма. Бірақ бұл кәдімгі дәмдеуіштер, бұл Қытай асханасына керек жатты. Мына күрішке көбіне қосады осыны. Өзі ұқсайды осылай жүжін, сүжін деген. Түрінен өзі таниды өзі. Таниды, иә. Аспазшылар, иә. Енді бұл үшін бізге мына тауықтың алдын арнай біз дайындап қойдық қыздар. Турап. Турап қойдық. Бұның доғалаған кезде бұған бір жұмыртқа,
жұмыртқадан кейін оған мына нені сарымсақ бар ғой, жа, чеснок дейміз. Соны майдалап турадық. Мына үш түрлі дәмдеуіштердің бәрін қостық. Енді бұны бірденнен қуыруға болады. Ол үшін біз өте қатты қызып тұрған табамызға, мен жаңа алдын ала қызырып қоюға тырыстым, қатты қызып тұрған табамызға майды, иә, бисмиллахиррахманиррахим. Бұл енді тамақтың бір несі, әлгі фритюр деп айтып жатамыз ғой көбіне, солай вокпен дайындалатын нәрсе ғой. Бірақ бізде ондай қазір не жоқ, өйткені мына техникалық неге байланысты. Сондықтан біз бұған енді көбірек құюымызға тура келеді. Себебі бұл жаңағы жақсылап тұрып қуырылу керек та. Мінекей, қазір бұл қатты қызып тұрған кезде 1-2 дейміз да, қуырып алып шыға қоямыз. 2-3 минуттың ішінде ол дайын болу керек. Енді мен мынаны өзім не істейін, торай берейін енді, сіздің домбырағының сағағында ойнайтын саусақтарыңыз ашып кетпесін. Бізде торай аламыз негізі. Білеміз ғой оны. Десе де сіз көбірек маған әңгіме айтсаңыз. Алма ханым, жалпы биылғы ораза сізге жаңа ол сұрақты қойдық, иә, несімен ерекшеленді деп. Енді балалар бар, оны білесіз. Балалар қалай сізге ораза кезінде? Балаларға да енді үйдегі тәрбие болады ғой енді. Анашым, неге бізбен бірге тамақ ішпейсің деген сияқты сұрақтарды қойып жатады. Енді балалардың қызығын сен көп салып жатасың ғой Инстаграм желісінде. Балаларыңыздың қызығы жөнінде жалпы есім мұсылман баласы баласын қалай тәрбиелейді, сол жөнінде көбірек айтсаңыз бізге. Енді мен де өзі қартайған қыз, бала тумайды, туса қоярға жер таппайды деп сондайдың өзі хәл үстінде, сондай мақалдың. Өзім сол қартайып тұрмасақ та енді орта жастан асқан кезде туған балапандарым бар. Аллаға шүкір. Абылайым 5.5-да, Шапаға 4-ке толады, Тете 2-і. Сондықтан үйімізде іш пыспайды. Енді ораза кезде шынымен енді қиын деп айтуға болмайды, бірақ та баласы бар келіншектерге кішкене енді рас, тамақ дайындаған кезде тамақтың дәмін көру деген нәрселер кішкене енді көңілге соны алып тұрасың. Қандай болды екен деп. Әлеке, мен сізге енді бір жеңілдік бар ғой бізде, білесіз ғой, баласы бар, омырауы бар. Ол үйде өзіңіз аузыңыз беріп болып, оның тағамның дәмін татып, бірақ жұтпауға мүмкіншілік бар ғой негізінде. Солай ма? Иә, сондай. Құлақтарыңыз салтын сырға. Иә, ұмытып жұтса ол енді негізі күнә емес дегенді білемін, иә. Енді алғашқы оразаның басталуы бір жеті болған кезде ұмытып кететініміз болады ғой енді, иә. Сосын енді таңертең негізі балабақшаға апару, өзің енді таң ата жатқан кезде енді 1-2 сағаттан кейін тағы тұру деген мәселелер, енді әрине ол Алланың сынағы. Бізде енді демалыс күні ғана ғой балалар үйде. Басқа күндері балабақшада, сондықтан да ешқандай қиындық жоқ. Кешке таман осылай дайындап, балашағама өзімізге, ауызашарға, балаларға дайындап қоямыз. Ал енді неге бізбен бірге тамақ ішпейсің деп енді сұрай қоймайды әзірше балаларым. Кішкентай, үлкенім Петербург қаласында өзі шетелде оқып жүр, әскери қызметкер, болашақ бұйырса. Отанын қорғайды ғой енді, бұйырса. Иә, болашақ генералдың мамасы мын. Ниет, ниет. Адам жақсы сөйлеу керек қой. Алла қандай ниет қылса, соны қабыл етіп кетеді екен. Сондай қып жібердім өзім. Мен сенем саған балам деп. Енді сол балам, негізі мен айта кететін бір ризамын ол балама, ол сондай бір Ресейде жүрсе де ораза ұстайды. Сол жақтағы мұсылман балалармен өздері қосылып ораза ұстайды. Ол жақта енді белые ночи деп атады ғой, тіпті қиын. Санкт-Петербургта? Иә, иә. Ол жақта күн қалай десем екен, түн қысқа. Иә, түн өте қысқа. Иә, ауыз бекітетін. Кеш, иә. Ауыз бекітетіні ертерек та. Ал енді ауыз ашатыны кешірек болып жатады. Көрдіңіздер ме, қадірлі қыз келіншектер? Бала ұяда не көрсе соны ілетеді шыққанда. Сізге көп рахмет осындай бала тәрбиелеп жатқан. Негізі баланың өзінің санасына да көп байланысты. Әйтпесе енді мен қайдан білемін ол мен жақта, ол жақта не істеп жүрген. Өзіне де мысалы ризамын. Енді ана болғаннан кейін айтасың ғой, аш жүріп қаласың ау. Енді шет жердесің, Алла кешіретін шығар, қоя қойсаң қайтеді, бітіргенше деген енді менде де болды. Бірақ та енді уайымдамаңыз анашым деп.
Қайта өзімнің ауызашарым болатын кезде маған хабарласып тұрады ғой, анашым, қазір ауызашасыздар ма, бізде әлек сағатымыз бар деп. Әлеке, сөзіңіз ауызыңызда, мына біздің майымыз жақсылап тұрып қызды. Жоқ, осылай болу керек негізінде. Қатты қызған майға бисмилляхи рахмани рахим дейміз. Көрдіңіздер ғой. Осылай болады дейсіз ғой. Жан-жағын май қызып жібер. Бұл осылай майға тез қарылып пісу керек. Бұны 2-3 минут есіп қуырып аламыз енді. Бірақ анадай үлкен неге қуырылса тіпті керемет болады да негізінде. Көп майға бүйтіп өсіп қуыруымыз керек. Негізі қандай тамақ пісірсең де көңілмен тәтті болса екен, жесе екен деп пісірсе, ол тәтті болады. Әрине, әрине. Ал енді ой тегі осы деп шаршап нетсең, мен өзім оған көзім жетті. Ана қамырды да илегенде, Күнсұлу, сіздің тамақтарыңыз қандай тәтті, бәліштеріңіз, тәтті бәліш торт деп атамыз ғой, тегі ой, естен кетпейді ғой. Жаңағы ұлыңыз туралы айта берсеңіз. Енді тәрбие болсын. Жас келіншектерге тәрбие болсын. Келіншектерге, көріп жатқан балаларға тәрбие болсын. Рас, тәрбие болатында енді шынымен. Сол енді алдыңғы арба қала жүрсе, кейінгі дөңгелектерді солай енді дөңгелей береді ғой. Сол енді ойлаймын, біздің үлкеніміз сондай өзі иманы жоғары, сондай ақылды болып ертең еліне, жеріне адал қызмет етсе, одан кейінгі бауырлары да соған қарап бет түзейді деп өзім ниеттеніп жүрмін. Енді кішкене енді көп күттірген бала шаға болғаннан кейін екеуі ерке, өте ерке. Бауырлармен қарым қатынасы қандай, ағаларыңыз деп тұра ма? Қазір енді мына техникалық мүмкіндік көп қой, видео звонық деп атады, бейне баян өзінің келбетін көріп тікелей осы тікелей эфирде сөйлесуге өте мүмкіндік көп. Соған Аллаға шүкір, әйтеуір ұмытып кетпесін осындай ағалары бар деп, ол да сағынып осы бауырларымды көрсем деп звандап тұрады, хабарласып, қоңырау шалып. Енді қыздың аты қыз ғой, қыз өзі жүгіріп келіп, Бека қашан келесін деп осы ағасына. Ал енді анау енді ұл бала болғаннан кейін ба, онша енді әйтеуір өзінің бір ағасы бардың, жағасы бар, інісі бардың, тынысы бар деп тынысын кеңге салып қойып, ол бірден ренішін айтады. Сен қайда жүрсің? Неге келмейсің? Маған машине неге әпермейсің дейді. Ол кісі өте машине жақсы көреді. Біздің үй толған машине, сол машинені сатып бір кәдімгі шын машине алуға болады. Енді балалар аман болсын. Аман болсын. Бәрі балалар үшін. Рас, адамның өмірі екке бөлінеді деп ойлаймын кейде. Балалы болғанға дейін, болғаннан кейін. Сол енді осы оразаның өзінде де, мысалы, дұға еткенде де, дұғаның бәрі енді ата-анам, жақындарым, достарым, жалпы қазақ елі. Оның ішінде әрине бала шағам аман болсын. Ертең қалай болады екен, баланы негізі іштен тәрбиелеу керек қой енді, ішке біткеннен дейді. Енді қазірдің өзінде мен кішкене кешіңкіреп қалдым ба деп қорқамын 5.5-дағы балам. Білмеймін енді, мысалы, мешіттің не екенін білмейді, соны маған айтып тәрбиелеу керек. Біздің өзіміз негізі оған келгенімізге де көп болған жоқ қой, Күнсұлу. Қазір жастарға қарап, мен өзім сүйсінем, Аллаға шүкір деймін. Жұманы қалай күтеді, жұма болған кезде, қалай мешітке қарай осы деген асығып кеткен кезде. Құрбан айт кезінде ше, осы тұрарға орын таппай, сығылысып тұрсаң да, риза болып, бар мұсылманның қатарында терлеп-теп шытырғаның өзі қандай керемет бақыты. Айтпаңыз, Алатау дәстүрлі өнер театрының әншісімін. Оны байқап жүрсіз. Сонда керемет егі дәстүр бастап жүрсіздер. Өте үлкен кештер ұйымдастырып жатсыздар. Сосын халықпен етене араласып, халықтың өзінің байлығын өзіне өнерменен қайтарып жатсыздар. Сәуле апай ғой. Жоқ, біздің басшымыз жыршы, этнограф, фольклортанышы Берік Жүсіп мырза. Сол кісі дәстүрлі әнші, сахнагер өзі. Сол кісі бізге қазір басшылық атқарып жүр. Бізде істейтін әншілердің көбісі жастар, кеше ғана осы Құрманғазы атындағы консерватория, Жүргенов академиясын бітіріп келгендер. Дәстүрлі әншілер ғой, әр мектептің өзінің саласының кәсіби әншілері. Өте жақсы, сөзіңіз ауызыңызда, Әлеке. Енді біз мына тауығымызды қазір
майдан алып қояйық, өйткені біз екінші мына үстіне себетін көк сөгімізді қуырып алуымыз керек қой. Мінекей мынау енді мен кішкене көбірек ұстадым отта. Қыздар келіншектер, мінекей аға, сіз ұстап тұра қойыңыз. Иә, ұялып тұрмыз көмегімді деймін. Жоқ, жақсы, бәрі. Бәрі тамаша, бәрі ғажап. Мен айтамын да, ауылдың абысын ажындары бірігіп той болған кезде біреу пиязын турап атады, біреу тату болса ас көп дегенде де, біреу қарны ашып жатады, бір жүгіріп ана үйдің кесе шынаяңды әкеле қой деп, ал құда өткен кезде қандай. Ол жақтың өзі бір той ғой, абысындар ол бөлек тойлап жатады. Бір той керемет. Енді мен мына қызым неге қолына бірдеңесін киіп алып торап жатыр деп әжелерім ойлап қалатын шығар, иә? Бұл мынау өте жаңағы жартылай ашық қызыл бұрыш қой енді болгардың. Сондықтан сол қолымызға жаңағы басқа дүние жасағанда ашып кетпесін деп киіп алдық. Негізі баласы барларға да керек екен, иә? Қазір енді біз мына немізді қурамыз, бетіне себетін дүниемізді. Бұған бірақ май соншалықты көп кетпейді. Не аздаған ғана қуырып аламыз да, өйткені мына кәдімгідей доғаланып жасалған нәрсе ғой, оған көп кетті да енді. Қазір бісміллә дейміз де, мына қазір бұл енді не ғой, көкөніс болған соң одан да тез піседі. Өнеріңізде қандай жаңалықтар болып жатыр? Жалпы осы халыққа, мен білемін сіз баланы босанғаннан кейін жақсы үлкен кеш өткіздіңіз. Жалпы осы еліміздің бір азаматшасы ретінде өзіңіздің үлесіңізді қостыңыз. Жалпы осы дәстүрлі ән өнерінде өздеріңіздің тарапыңыздан мына осы хақ жолды дәріптеп әніңізді, мына әніңізбенен жастарды көбіне осы жолға шақырып өзіңіздің ішкі мына өзіңіздің бойыңыздағы дүниені осы ән өнерімен жеткізу жөнінде ойыңыз, жоспарыңыз бар ма жалпы? Мен бісміллә деп мынаны қура берейін. Жоспар енді Алла бізді басқа мамандық иесі емес, осы әнші қылып жаратқаннан кейін мен өзім елдің алдында парызым деп ойлаймын. Өзім орындаған дүниеден адам қандай болса да тек қана ләззат алып қоймай, санасына бір пайдалы бір дүниені сіңірсе екен деген бір оймен айтамыз ғой. Сондай әншілер көп болса екен деген өзім сондай Алладан сұраймын. Қазір кейбір енді барлық емес, бірақ кейбір әншілер өздері не айтып тұрғандарын да білмейді. Өкінішке орай. Өкінішке орай. Содан кейін бұрынғы ата-бабамыздан сондай бір мөлдіреп келе жатқан әндердің сөзін, әуенін, нақышын бұзып айтатындар бар. Соларға енді айта кететінім, түп тамыры сол өзін шыққан мысалы Арқаның әні, Арқаның әншілері бұрынғы мысалы орындаушыларын қазір әлеуметтік желіден мүмкіндік көп қой, тауып алып қалай түп нұсқасы қалай екен деп соны тыңдап барып, содан кейін енді өзінің бір кішкентай ғана бір дауысын ерекшелігін ғана қосып орындаса, немесе бұзбай әнді, бұзбай әуенді, сөзін тіпті бұзбай, сол саф мүлдіреп тұрған күйінде ұрпаққа жеткізсек деген бір жүрген жерімде айтып жүремін. Мен былтыр қыркүйек айында өзімнің Сәулемді елге түсірсем деген тақырыппен тақырыптың өзін табу өте қиын ғой. Ана тақырыпты қойсаң, ол ондай тақырыппен бағдарлама бар, немесе біреу кешін қойып қойған. Сол енді мынау бұл тақырыпты өзім мынау серілер тобындағы Күн туған өзіміздің режиссер болған Күн туып Тамат қосамыз. Сол Күнту дайындады ма? Күнту дайындағанда бәріміз осы Мұқағали, Жамбыл, сонда енді Мұхтар ағаларымыздың кітаптарын ашып қойып, бір тармақ жолы бір... Мен ішімнен Алладан сұрадым, я Алла өзің, қазір міне бітіп бір ашқан кезде, бір оқыған кездегінің қазір мен тақырып қып қоям деп өзімді. Мынаны айтып жеріңіз. Суға шыланған? Суға шыланған сарымсақ қосамыз. Айта беріңіз. Сарымсақ болғанда да чеснок. Чеснок, Сол кезде енді өзім емес, менен бұрын Күн туған Жамбылдың кітабын, Жамбылға арналған кітапты бүйтіп ашып қалып, ең басында Сәулемді елге түсірсем деген бір өлең жолдары басталып келе жатыр екен, соның басындағы ол тақырып емес негізі, өлеңнің бір тармағы. Алма мына Алматай қарашы, Сәулемді елге түсірсем деген қандай, ешкімде болмаған тақырып, әрі оның мағынасы қандай деп, кішкентай болса да бір елге деген менің бір пайдам сәуледей болғанда да бір кішкентай ғана жарық түсірсем деген бір әнімен, сәнімен жарық түсірсем деген бір дүние ғой енді мынау түсінсең деген. Мынау Қытай уксусы. Қытай уксусы. Бұл базарда сатыла береді. Мен қазір қоспаларды айтып кете қояйын сөзіңіз аузыңызда. Мынау үчім, дүчім, дүчім.
Қытайдың дәмдеуші ғой енді. Аз ғана саламыз. Аха. Мінекей. Иә. Так. Негізі біз оны мынаған салған болатынбыз. Енді кішкене ғана мынадан салдым. Бұған енді біз аздап міне қанттан қосамыз. Шай қасықтың жартысының жартысы да болады. Өйткені бұл өте ащы ғой. Ал енді мына суға езілген картоп крахмалы. Мынандай бір шай қасық дейміз ғой. Осыны салып сумен араластырып жерсеңіз болғаны. Енді осыны мынаған неке құйып жері қоямыз. Осы дәмдеуіштермен тәтті ғой бәрі енді. Иә, дәмдеуіштермен. Болды. Бұл біздің неміз әзір болды. Таныс иіс келді да, дәмдеуіштерін. Қытайдың дәмдеуіштері, иә. Осы мен тәтті ғой. Иә. Мынаны бүйтіп-бүйтіп жәймелеп жіберсе де болады шығар. Осылай ықшам түрлі болсын. Қонағым менің жайылып, солай тұрған қалап тұр. Иә. Әдемірек. Бұған қазір енді мінекей мына затты бүйтіп үстінен саламыз. Мына негізі осы тауықтың төс етінен не жасасақ деп мен ұсыныс жасап едім. Сіздер енді тіпті керемет қылып жібердіңіздер. Өзіме де қазір өзім жасайтындай болып жатырмын. Иә. Қытайда біз итальян асханасын көрдік. Сосын енді тек қана қазақша етті асап отыра берген бола бермеді ғой деп. Анда-санда бір өмірдің ащысы да болады, тұщысы да болады. Бірақ соны өзіміз иманымызбен, сабырымызбен бәрін Аллаға тапсырып, бәрін әдемі жеңуге болатын. Иә. Мынаны бүйтіп көмкеріп қойсам, сіз қарсы емес болатын шығарсыз, иә? Әдемірек болған дұрыс. Иә, әдемі болсын. Алма ханым, енді өзіңіз жоспарлаған жаңағы ән кешіңіз өзіңіздің ойыңыздан шықты ма? Аллаға шүкір, әр әншінің арманы халықтың көңілінен шығу. Ең бастысы сол халық риза сияқты. Соған әйтеуір ризамыз. Енді бір нәрсе айтып кетейін. Мына тамағымызға сіз енді мына өзіңіз бұны енді Қытайдың ас үйінен ғой енді. Бірақ Қазақстанда жасалды. Қазақстанда жасалды тұр. Оның өзі Алма қыздың қолынан жасалды тұр. Алатаудың төрінде, Алатаудың қызы жасап жатыр. Сондықтан да Алатау деп қояйық та, Алатаудың басынан қар кетпейді деп мына күнжітті бүйтіп сеуіп қояйық. Сен сапқан қолқа жоқ. Қараңыз, астың көркі қандай келе қалды, иә? Мына күнжіт деген дәм береді, әрі пайдалы, әрі әдемі. Тамаша ғажап. Тәбет ташат дайын, ас болсын. Көкөністермен бірге жасалған тауықтың төс еті. Құрамы: жартылай ащы болгар бұрышы 150 грамм, тауықтың төс еті 400 грамм, жұмыртқа 2 немесе 3 тана, тұз 1 ас қасық, томат пастасы жарты шай қасық, дәмдеуіштер қалауыңызша, қант 1 шай қасық, крахмал 80-100 грамм. Жасалу реті: ең алдымен тауықтың төс етін жұмыртқамен араластырып, қоюлана түсу үшін үстіне аз ғана май және су қосып тағы да маринаттаймыз. Маринатталған етті қызып тұрған майға 5 минут қуырамыз. Содан соң бөлек табаға болгар бұрышын, дәмдеуіштерді, қантты, томат пастасын, оның үстіне картоп крахмалын қосып қуырамыз. Дайын болған тұздықты тауық етінің үстіне құямыз. Тағамымыз дайын. Астарыңыз дәмді болсын. Бұл енді ащы тағам екен, иә, қыздар? Ал енді үйдегі кісілерімізді, ерлеріміздің ауызашарын беріп, қарындарын тойдырып, көңілдерін шайландырғаннан кейін, әлден уақыттан кейін тарауыққа жібереміз, иә? Сол уақытта қыз-келіншектер өзіміз отырып, тоқбасар ретінде ашыдан өзіміз болып шай ішеміз ғой. Бір тәтті әңгіме айтқымыз келіп, дәмділеп тұрып, шаймен қосып, шайсыз де бір әдемі тоқбасар ретінде балмұздақ ішеміз келеді ғой, иә? Біздің тәтті тайм бағдарламасында әлі балмұздақ болған жоқ, бірақ балмұздақты қалай әдемі етіп қонақтарымызға, бізге сұхбаттасуға келген, ғибрат әңгіме айтуға келген өзіміздің құрбыларымызға мына жерде мынандай әдемі балмұздақ. Әрі ана ащы тамақтан кейін аштыны басады дейсіз ғой. Өйткені ол сүттен жасалған. Иә.
пайдалы. Баяғыда дейм, да? Біз ауылда балмыздақты әкем деген. Не жегін келет балам десе, балмыздақ, мороженое дейміз ол. Со балмыздақты сиырдың кәдімгі қаймағын қантқа бұлғап-бұлғап, оны тоңасқа, соған алданып жүре беретін едік, е? Енді мына балмыздақ. Біреусі қоңыр шоколадпен. Күнім мен түнім, жақсылығым мен жамандығым. Жаңағы өзі өмірдің несі ғой, әртүрлі жақсы. Ауыз ашар, мынау сәресі дейсіз. Дұрыс, өте жақсы, өте жақсы. Енді мына біз құлпынайымызды екіге бөлейік, мына несін алып тастайық, табанын. Табанын алып тастайық. Қазір мен сізге берейін. Өзіңіз қолыңыз бен жасағыңыз келіп тұр ғой енді. Кез келген жемшідік жарай береді деп ойлаймын. Тек қана құлпынай емес. Енді сіз мына... Мен сіз ауызашарды, мен сәресін әрлеп жіберек. Әрлеп жіберек. Жүрек сияқты ғып бітіп. Жүрегіңіз иманға тұрғысын. Мынау миатта деп атады ғой. Ортасындағы гүлін. Ортасындағы гүлін, иә. Неге? Оны бітіп қай жеріне? Бітіп қоямыз ба? Бұлай істесек те болатын шығарау деп тұрып енді. Мінекі, қараңыздар, қыздар. Әбден. Осында кішкентай ғана әрлеп жүрсек. Мінекі, қыз келіншектер, Алма ханым екеуіміз біреу сәресіне, біреу ауыз ашарға. Мынандай жүректеріңіз иманға, иман нұрына толып осын деп, жүректеріңіз осылай ақлақтарыңыз кеңейіп, балмұздақпен тәтті, дәмді тоқ басарменен сәресіне ұйықтап қалмайық енді. Ас болсын. Ас болсын дейміз. Бүгінгі біздің тақырымыз негізінде ғайбат жөнінде еді. Осы жалпы өнер адамдарын көбіне ғайбат сөзге, артынан сөз еріп жатады, кейде түсінбестіктермен, сосын мына әлеуметтік желілерде көптеген бір-біріне топ-тобымен жаңағы ғайбат сөздерді көбірек айтыңқырап, жаңағы бас кеспек болса да тілгеспек жоқ, айтарымды айтам, не қыласын деген сияқты халқымыздың бойында енді бір кішкентай осындай бір кемшілік тұстар болып жатады. Осындыған не деп айтасыз жалпы? Енді ғайбат сөзді қазір негізі сыншыл ғой қазір бәрі. Сын айтуға бәрі дағдыланылаған, біткен іске сыншы көп деп. Біз өнер адамдар, жүрекке бәрі жақын алып атамыз. Мен айтқым келетіні енді тәжірибемді өзім басында жылап алатынмын. Ал енді қазір ойлаймын, ғайбат сөзден де адам өзін қамшылап, алға ұмтылып, сол ғайбат сөзін өзінен де өзіне тәрбие алуға болады. Ана жазған адамды сіз тек іштей кешіре біліңіз. Үйткені мен ойлаймын, ғайбат сөз айтқан адам өзіне жаман болады. Ол естір құлаққа әрине, мынау айтады ғой, өзіңе жеңіл болған мен өзгеге ауыр зіл деген деп. Осы әсіресе ораза айында бір-бірімізге тек қана жақсы сөздер айтайық. Және айтқан сынның өзін жұқалап айтуға болады, адамның көңіліне тимейтіндей қылып. Өйткені енді негізі не болса да сол адамның орнына өзіңді қоя білу керек. Бір көршісі айтып жатыр екен де бір ғалымға, сізді деген көршіңіз, сізді деген сондай пәленшенің пәленшесі ғайбаттап, артыңыздан сөз ертіп, жүгіртіп жатыр, ғайбаттап жатыр десе, қуанып кетіп, бір таба халуасын ертіп барып, жаңа ғайбаттаған кісіге барып, сіз маған сауаптарыңызды тегін ұсынып жатыр екенсіз ғой, сүйіншіңізге осы сыйымды алып келдім деп қуанып табағын беріп кетсе деген ойланып жатыр екен де. Сондықтан қыз келіншектер, абысындарымызды, келіндерімізді, әсіресе кедейінді болмайтын бір әңгіме енелерімізді жамандап қойып жатамыз. Сондықтан сондай кезде сіз өзіңіздің өмір бойына жинап терген сауапты істеріңізді бір ғана ғайбат сөзіңізбенен сол ғайбаттаушы адамға сауабыңызды жөнелтіп жібереді екенсіз. Сондықтан ғайбат сізге жол бермей. Адам деген көп білмеймін деп емес, көп білемін деп қателеседі екен. Дұрыс айтасыз. Көп білемін деп өз-өзін сондай бір керемет сезініп, содан көп артық нәрсе айтып жатамыз бір-бірімізге. Негізі көп тыңдаған жақсы ғой, көп сөйлегеннен. Енді осы барлық осы дайындаған асымыздың бәрі ас болсын, сіздерге ораза қабыл болсын, Алла ниеттеріміздің бәрін қабыл етсін. Қабыл етсін. Ораза ай деген керемет ай, ренжіп жүрген, немесе ренжісіп жүрген жандар болса татуласыңыздар. Осылай күнсілу сияқты екеуміз осы хабар бізге осындай жақсы бір себепкер болды. Көп көріспей жүргендеріңізді еске алып, хабарласып тұрыңыздар. Құттықтаңыздар. Тіпті тек кішкентай сыйлық берудің өзі қандай керемет
нәрсе. Адамның көңілін көтеру өзі бір үлкен сауап қой. Әлеке, менен сізбен қоштасқым келіп тұрған жоқ. Дей тұрған менде біздің енді арғартайда шаруаларымыз бар. Сізге бүгін мәнді де сәнді әңгіме айтып, студиямыздың әрін келтіріп, бізге ғибратты әңгімеңізбен бөліскеніңізге көп-көп алғысымызды білдіргіміз келеді. Сіздерге де рахмет. Ана жолын, келін жолын сіздің берсін дейміз осы кейбір кішкентай қыздарымызға. Жіңішке жолдары жақсылыққа толы болсын біздің қылықтыларымыздың. Сізге көп рахмет. Иманымыз берік болсын. Иманымыз берік болсын. Осы мен қадірлі қыз келіншектер, аз ғана уақытты саз етіп, мәнді де дәмді, ащы да тәтті тағамды бүгін Тәтті Тайм бағдарламасында әзірледік. Мен ойлайым, бүгін сіздер қазір бағдарлама біте салысымен осы тағамды әзірлейтін шығарсыздар деп. Және де біздің бүгінгі бағдарламамыздың негізгі бас демеушісі Әл-Хайыр Халал мейрамханасына шексіз ризашылығымызды барлық мін мұсылман баласының атынан білдіргіміз келеді. Аман, сау болайық. Сау болыңыз.